Қазір ғана менде сот процесі аяқталды. 3 ай бойы болды. Менің ойымша, ұзақ болды, өйткені бір екі процесті уже шешуге болатын еді бұл мәселені. Яғни бұл жерде біз нотариусты исполнительный надписьті отмена бермегені үшін сотқа бердік. Нотариус Алматы қаласы бойынша және де бұл жерде взыскатель Хоум Кредит Банк. Сотта бұл нотариустың исполнительный надписьті шығаратын кезде өте көп заңсыз іс әрекеттер жасағаны белгілі болды. Сол белгілі болғандықтан, мен судьядан осы нотариусқа қатысты частное определение шығаруды сұрадым. Негізі частное определение осы сот процесінде жеке тұлғалар немесе заңды тұлғалар, мемлекеттік, мемлекеттік емес органдар белгілі бір мәселеге қатысты өте көптеген заңсыз іс әрекеттер жасайтын болса және де